түркістан облысының әкімі дархан сатыбалдының халықпен тұрақты кездесуі қазығұрт ауданында жалғасты ел алдында есеп берген облыс басшысы биылғы жылдың алғашқы жарты жылдығын қортындылап іске асқан жұмыстардың мән жайын тұрғындарға баяндады алға қойылған мақсат міндеттер мен қолға алынған маңызды жобаларды жеткізді қазығұрт да екі жылдан бастап тұрғын үй азаматтарға жалпы 247 миллион теңге бөлініп 28 пәтер пайдалануға берілген биыл тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтарды қамта қамасыз ету мақсатында жалпы бюджеттен 384 миллион теңге бөлініп, 40 үй сатып алу жоспарлануда.